Қайырлы күн, құрметті қонақтар, ұстаздар, мектеп оқушылары. Бүгін 1 мамыр халықаралық достық пен ынтымақ күні қарсаңында Жас ұлан ұйымына қабылдаудың 3-ші толқынына кезек келді. Оқуда алда, мектеп өмірінің қоғамдық ісіне белсенді, өнерлі өрендермен Жас ұлан қатары тағы да кеңейе түспек. Бүгін Жас ұлан қатарына 209 оқушы, Жас қыран қатарына 100 оқушы қабылданғалы тұр. Жас ұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымына қабылдау тарихына тоқтала кетсек. 2011 жылғы 1 қыркүйекте Астана қаласындағы номері 66 мектепте Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бірыңғай Жас ұлан балалар мен жасөспірімдер ұйымының алғашқы мүшелерін салтанатты түрде қабылдаған болатын. Жас ұланға мүшелікке 2-ші толқынды қабылдау Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 20 жылдығына орай 20 жұлдызды шеңберінде 3 желтоқсан жастар күніне орай өткізіліп, Жас ұланға мектебімізден 40 оқушы қабылданған еді. Құрметті салтанатты жиынға қатысушылар, бүгінгі салтанатқа мектеп ұстаздары, ата-аналар, оқушылар, құрметті қонақтарымыз қатысып отыр. Осындай атаулы күні мектеп оқушылары облыстық Жас ұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымына қабылдау салтанатты жиынына сап түзеді. Егеменді елдің өрендерін бір мақсатқа жұмылдыратын облыстық Жас ұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымына қабылдау салтанатын ашық деп жариялаймыз. Мектеп тік тұр. Облыстық Жас ұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымына оқушыларды қабылдау салтанатты жиынына Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы енгізілсін. Еркін тұр. Жас ұлан жігерлі де жайдарлıyım. Төл мерекең жыл сайын тойландıyım. Жаңғырып жанданатын жылдан жылға, жас ұлан жалындıyım, айбарлıyım. Тұғыры биік ұйым, берік ұйым. Тәрбие, білім беру бастысыйың. Патриот, елінің ер азаматы.
тәрбиелеу ұйымдағы басты түйін. Құрметті салтанатты жиынға қатысушылар, облыстық Жас ұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымының кіші буыны жас қыранға қабылданатын 1-ші сынып оқушыларына төс белгісін тағу рәсімі мектебіміздің Жас ұлан ұйымының мүшелеріне табыс етілсін. Ахат Пазат, Нұрлыбай Алия, Қабылдиева Мадина, Темірханов Темірлан, Тоғжанов Адихан, Тоғжанов Алижан, Исаева Аяжан, Үтеген Мадина, Хайдарова Әсел, Амангелдин Дінмұхамед, Әлібек Сая, Бақтығалиева Алия, Бесенгелдин Бери, Ибрагим Арубеке, Мальбекова Мөлдір, Хайырғалиева Нұрлы, Мақсот Даниял, Мулдаш Тимуржин, Утибаева Ажар. Жас қыран қатарына қабылданатын 2-ші А сынып оқушыларына төс белгілері табыс етілсін. Майя, Даудова Ая, Дисалиев Рахат, Жамшиева Жібек, Ербулеков Нұрбек, Ербулат Жаңгыр, Камкиев Кәрім, Качала Богдан, Құрмашева Даяна, Мергенова Мөлдір, Миниус Дариға, Миярова Назгүл, Нупов Әділ, Серикова Аяжан, Тұрғанбек қызы Жамбода. Нұрсұлтанов Жаңгыр. 2-ші А сынып оқушыларына қошемет білдірейік. Жас Құрамиза, Адилова Адия, Алмагамбетова Дильназ, Бақытжан Әдемі, Есенбекова Асылгүл, Азизов Абылқайыр, Жамбыл Темірлан, Кадим Омар, Нұрғалиева Рамина, Кенжебай Бейбарыс, Мелцев Арсен, Нұрыш Дамир, Сергалиев Абай, Төлегенова Шұғыла, Шадманова Алтынай, Хамидуллин Темірлан. Жас қыран қатарына қабылданатын 3-ші А сынып оқушыларына төс белгілері. Ахатов Жәңгір, Аққалиева Жәмила, Алихан Абай, Бақтиярова Амира, Исенғалиева Ая, Ергарин Ерасыл, Жалелова Альдина, Хусанова Дынагүл, Мавлетова Сабина, Маратова Айымжан, Менеш Азамат, Мирзоева Наргиз, Мұхаммедқалиев Санжар, Сапашев Бектас, Серік Данияр, Симбирцев Лев, Төлегенова Әсем, Туменова Азиза, Хамидова Хамида. Умарова Ясмина, Долмазов Тимурлан, Исадаева Айым, Қабыл Нұрайым, Сабар Айша, Марш Шынар, Минайдарова Диляра, Мұхамбетов Райымбек, Муратова Айдана, Нұржанова Гүлден, Нұрлан Нұраслан, Нысанбаева Инара, Сансызбай Темірлан, Лехбай Дильназ, Тулегенова Дильназ, Қуаншалиева Дильназ. Төс белгімен галстук табылсын.
Нұрман Салтанат, Ғабдуллин Сираж, Елемес Құттыгүл, Исмағұлов Рацул, Патшалы Варвара, Меңділәлиева Яулым, Мұқанов Фархат, Сәрсеев Алмат, Сапар Бималика, Нұргалиева Дидара, бесінші асынып оқушылардан қол соғайық. Жасұлан қатарына қабылданатын 5-ші Б сынып оқушыларына төс белгі мен галстук табыс етілсін. Алмағамбетова Дилян, Ахметжанова Альбина, Мұхамбетова Асей, Исмаилова Зарина, Исатаев Нұрсиса, Муратова Камила, Нұрғалиев Сабыржан, Касымбаев Саят, Сүлейменова Жанел, Базылова Диляра, Мұхамбет Дина, Құлағын қабылдансын. Бақытова Айнар, Лупашева Зарина, Газизова Назерке, Исмағұлов Бекет, Газемова Азиза, Анатұлы Санат, Марат Шатқов, Руслан Райхан, Салимғалиев Нұрсал, Сапарғали Янар, Сәрсенова Мирмет, Турсинбаева Айша, Шабигулин Бекдәулет. Бесінші ғызды оқушыларды құттықтаймыз. Демирова Мадина, Елемес Нұрдәулет, Иксанова Анель, Қалиева Мирамгүл, Құрманғабылов Аярын, Мұхамбетова Жатасия, Мұтаралиева Мирі, Шәріп Орынбасар, Шайдаев Нұрбек, Айтжанов Ерғазы, Құсекенова Райхан, Нұрмұханова Балауса, Чапай Алтынай, Аманбаев Шарахан, Мақсудова Надежда, Қабылған Мөлдір, 9-ші сынып оқушылары, Қалиева Ақсағат, Хамидолла Ерасыл, Жетпісқалиева Бүкайна, Закарий Иса, Мамыкова Фатима, Мурат Булат, Салиев Мирас, Табирова Айнур, Сулеймен Хана, Юрий Малыбай, Али Ахмет Әсел, Инайдарова Даяна, Халимуллинова Денис, Серетова Аружан, Умирбаева Айсан, Иманалиева Журнабык, Салимгереев Еркеплан, Динар Жулан, Мухаммед Аяшан, Жасанова Диляра, Шакиев Дамира, Еркарин Айшер, Кириева Гульзира, Халиева Гаухар, Туналиев Шумбулат, Зикбай Диас, Хамидуллина Еркинас, Арсланова Мадина, Клименов Диас, Уханова Азер, алтыншы басып оқушылар, Үскүл, Мажитова Гүлмаржан, Калимуллиева Дина, Мақсотова Данагүл, Марат Нұрбақыт, Сапар Раушан, Темірбулатова Динара, Мұхамбетқали Медет, Кезов Диас, Жандаова Алтынай, Шибаналиев Мирас, Камунова Анель, Нұрғалиева Асел, Темірханова Салтанат, Алиева Айгүл, Кубинкулова Гүлшас, Нармухамедова Асия, Серікқали Айгерім, Серікбай Айгөрген, Темірбұлақ
Үсірғали Жұлдыз, Mahmud Dilara, Мусина Айгерім, Satbaldieva Ayşe, Тасқалиева Жұлдыз, Kalimullah Aygerim, Сегізінші астым оқушыларына қошемет білдірейік. Ayakbergenova Aygerim, Бағдатова Тамирис, Berdiali Avandiq, Оразов Нұржан, 8-ci sınıf оқушыларына қол соғып қошемет білдіреміз. Безмен галстук тағылсын. Акбарова Айым, Amanғалиева Айдана, Ильятова Ақбота, Дүйсенбиева Аяну, Кабиров Қарлығаш, Мақсатов Әділ, Aygerim, Исалиева Асия, Есенжанов Ізбасар, Қазболат қызы Фариза, Нәсіпқалиева Саяжан, Нұғманов Әлібек, Төлегенова Күршібек. 9-ci A sınıf оқушылары топ-тобында Қали Нәзерке, Мамбетова Аяжан, Нұржанова Сымбат, тоғызыншы сынып оқушыларына қошемет білдірейік. Бөлшектен галстук тағылсын. Абдрахимова Бақытжамал, Дүйсенбиева Айнұркен, Қойшыбаева Әсел, Меңдібаева Жанар, Мұхамбет Сәбре, Төлегенов Нұрбек, Үмбетқалиева Үнжу. 9-ci A sınıf оқушыларына қошемет білдірейік. Ахмет Руслан, Мақсатова Аяным, Нұрмұхамбетов Дәурен, Нәсіпқалиев Айбар, Төлеуов Нұрсұлтан, тоғызыншы сынып Атошева Нәзірге, Ғазиз Нәзір, Иманғалиева Тана, Көшкімбаева Әрке, Тазмұхамбетова Гүлна, Манапова Айгерім, Сапуанова Әсел, Сәрсенғалиева Әсел, 10-ci A sınıf оқушыларына қол соғып қошемет білдіреміз. оныншы Б сынып оқушылары Амангелді Динара, Молыбаева Ләйла, Мұқат Назгүл, Нұр деп түсін. Жігерле жауынгөтті жыр деп түсін. Аталған мақсат, талап, ережені орындауға бәрің де міндеттісің. Жаслан ұйымына қабылданушылар, ант беруге дайындау. Ант бер. Біз республикалық бірыңғай Жаслан балалар мен жасөспірімдер ұйымының қатарына кіре отырып, өз отаным Қазақстан Республикасының патриоты болуға, мемлекеттік рәміздерді құрметтеуге, дәріптеуге, туған елім, жерім, отанымды мақтаныш етуге, ата-анамды қадірлеуге, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетуге,
Білімге, табандылықпен ұмтылуға, салауатты өмір салтын ұстануға, табиғатты аялауға, жасұлан ережесін бұлжытпай сақтауға және оны өз достарынан талап етуге ант етемін. Біздің жерлестеріміздің даңқты ерлігі өнегесі негізінде ерлікке үйренуге және отанға шексіз қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Ант етемін. Ант етемін. Облыстық Жасұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымына қабылданған ұландарды құттықтау үшін сөз мектеп директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Мыңбаев Аянбек Әділгерейұлына беріледі. Құрметті Жасұлан ұйымына қабылданушы мектеп шәкірттері, бүгін сіздер мынау мереке қарсаңында еліміздің үлкен мәртебесіне ие болып отырсыздар. Мойындарыңызға Қазақстан Республикасының туының кішкентай ғана үлгісін тағып, кеуделеріңізге сол ұйымның төс белгісін тағып, сіздер бүгін республикалық ұйым мүшелері болдыңыздар. Құттықтаймын. Құрметті оқушылар, бүгінгі берген өздерінің салтанатты мынау анттарыңыз сіздің оқушылық өміріңіздегі үлкен бір белесіңіз деп есептеймін. Себебі сіз өз алдың мойныңызға үлкен борыш, ел алдында антыңызды беріп, оқуда, ата-анаңды, мектептің қоғамдық жұмыстарына, ұйымдарында белсенділік көрсетемін деген шәкірттік үлкен мәртебеге ие болып ант бердіңіз. Сол анттарыңызға берік болыңыздар. Тағы да бүгінгі жақсы салтанатты мәртебедегі берген осындай ұйым мүшелігі есебіндегі анттарыңызбен тағы да бір құттықтаймын. Табыс тілеймін. Бүгінгі қабылданған ұйым мүшелерін құттықтау үшін Батыс Қазақстан облысы бойынша Жасұлан балалар мен жасөспірімдер ұйымының атқарушы хатшысы Есенғалиев Жасабек Теміртасұлына беріледі. Құрметті жасұландықтар, 1 мамыр Қазақстан халықтарының достығы күніне орайластырған бүгінгі күні сіздер еліміздің алдыңғы қатарлы ұйымына мүше болып кіріп отырсыздар. Шын жүрегімнен құттықтаймын.
еліміздің ертеңі сіздерсіздер. Ендеше Жасұлан деген атқа ие болғандықтан сол атқа кір келтірмей, сапалы білім алып, еліміздің патриоты болуға тілектеспін. Рахмет. Біз ұранымыз Жасұлан қатарына қабылданған оқушыларға арнап мектебіміздің 6-шы В сынып оқушылары Аманжолов Арман мен Ғаділ Нұрғазы Жұмекен Нәжмеденовтың «Көк тудың желбіреген» әнін жолдайды. Қабыл алыңыздар. ел бірлігін ойлайтын, өз отанын қорғайтын, ел өркениетін өрістететін, ата-бабамыздың ісін әрі қарай жалғастыратын, ел сенімін ақтайтын болашақ жас ұрпақ. Ризамыз дәл осындай жастық шаққа. Не жетер Жасұлан деген лайыққа. Келеміз егеменділік төріне өрлеп, ашылып алдымыздан алтын қақпа. Облыстық Жасұлан бірыңғай балалар мен жасөспірімдер ұйымына оқушыларды қабылдау салтанатты жиынынан Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы шығарылсын.
патриоттық сезімге толы салтанатты жиынымыз өз мәресіне жетті. Ендеше республикалық жас ұяң ұйымына қабылдау салтанатын жабық деп жариялаймыз.